Балаларымыз ошон витамин бомба желени даярдап көрсөттүм. Энди биздерге ишеде күтүп отурган апа-сиңилдерим, сизлер ушундай пайдалуу рецептим менен бөлүсүп өтө жакман. Сизлердин артыкча убактыңызды алмайтын һәм тез дайын болатын. Эч затты кайнатып да, күтүп да отурмайсыз. Тек кайнаган сууңуз болсо болду. Буну еринчек кызларыбыз да ярым яркайын даярдай алады. Дәмі сондай мазалы, балаларыңыз да хәз етіп ішеді. Алдан 4 свеклоны теркадан жақсылап өткереміз. Кейін ізінше есек апельсинді 4-ке яки 3-ке бөлеміз. Өзіңіз қалегеніңізше. Апельсиннің орнын лимон менен алмастырсаңыз да болады. Өткеріп алған свеклаларымызды банкеге яки графинге саламыз. Мен банкеге де графинге де салдым. 2 бөлек көплеу кылып істегенім үшін. Кейін үстінен апельсинлерімізді салып, оның үстіне набатымызды саламыз. Набаттың орнына мед салсаңыз да болады. Құмшекерге қарағанда мед пенен набат сәл болса да пайдалы. Оның үстінен қатты қайнап тұрған қайнаған суымызды да құйып, үстін жауып 3-4 сағатқа суытамыз. Холодильникте емес, комнатный температурада суытамыз. Кейін суыңқырағаннан кейін барып іше берсек болады. Мен суымай тұрып стаканға құйып көрсеттім. Соның өзінде светі қоп-қою болып шықты. Бір күннен кейін бұдан да қою болады. Сіздерге пайдам тигеннен қуаныштымын. Сіздер де бір мәрте болса да істеп көрің.